менойлайтынын е қырық тоғызыншы эпизодпен тп біті деп сонын ойлаймын енд жалғасуы мүмкін бірақ ол жалғасу үшін не болу керек деп ойлайын ше қолым сынған жеті қабырғам он бір жерден сынған Ән Ән үлкен зақын, ең үлкен зақым басқа келген сияқты неге жаңалықтарға байланысты деп атқаным бір жарым сағат бір сағатта есім талып бесімді жина ғой басым маған болған сезім бұл шыныменде өкініш менің ойымша мен өзім өкінген нәрсем мен адамдарға жеткілікті мақтай алмаппын ғой деген сияқты өкініш болды мен бір ақ нәрсе сұрақ қойдымен ше өліп баратқана анау туралы өкінемі ме өкінбеймн бе деген шешен халқының қазақ халқына деген құрметі әлемде бір ұлттың екінші ұлтқа жасай алу құрметін максимум шығар деп мен өзім ойлаймын мысалы өздеріңіз тыңдайтын алик тинкофты алсамыз мен таптым тапымбасқаны таптым бірақ бала шағамның қалай өскенін көрген жоқпын ең болмаса қазір немерелерімнің сол сәтін жіберіп алмайшы яғни ақша деген құндылықта адамға ауысып кетті да бағана қуаныш мырза айтқандай мүмкін осы құндылықтардың маңыздылығын сынақсыз түсінсек жақсы болатын ба еді бірақ қайтадан статистикаға сенсек екі ақ пайыз адам сөйте алады екен армысыздар құрметті ттвның көрермендері мінекей қанша уақыт салып сіздермен қайта қауышып жатырмыз барлықтарыңызға сәлем енді білеміз, білеміз біраз уақыттан бері күтіп қалдыңыздар Қан ә, бұл қаншасыншы шығарылым елу ә, и бұл елуінші шығарылым ә, бұл шығарылымды енді көп сұрап жатыр жаңағы даже доха мырзаның өзі сұрап жатыр соңғысы емес па деп қорқып жатырда бойынша иә мен айтым сөз ә, жаман сөз айтпа деген сияқты сондықтан сіздер жаман ойламаңыздар мен қырық соңғы деп ойла ә, ал ә, мырзалар ә, қош ә келдіңіздер қалайсыздар қанша ай болды шықпағанымызға жарайды ол қырық тоғыз бен елудің арасында бір екі үш ай болып кетті ғой иә иә көп болды көп болып кетті негізі сіздерде сұрап тұрады ма тб шыға ма деген сияқты өткенде аварияны түскеп оатрсам бәрі құрсын дт қашан шығады деген сұрақ қойлған ғойиә әі қуаныш мырза енді жаңалықтың енді көкесі деп жатыр екен енді ендіиә қолды шығарсаңызшы енді н козырларыңызды көрсетсеңізші тығып отырған енді біздікі енді анау бірдеңе деп жаңалық одан да үлкен мықты жаңалық болуы мүмкін бірақ мынаны көрген кезде үндемей қаласың да иә Ә, енді бұл уақыт арасында ә, түркияға сапарға бардық сосын қайтып келдік қайтып келетін кезде үлкен бір ә, тур жасадық сол ә, турды ә, мотоциклмен барып келдік енді қателеспесем біздің жүріпүлге мен жүріп үлгергенмнің өзі бір он екі мың километр шығар ә, соны үлкен группаны тбилицидан шығарып салыпы аман есен болдым уф деп келе жатқан кезде солгрузиядан грузиядан ингушетияның астанасы магас деген қала болып қоанып сол магастан шығы қазақстанға сегіз жүз километр қалған кезде сол шешенстанда ыы үлкен дтп дейді ғой орысша айтқанда сонда көлік апатына ұшырап мото апатқа ұшырап сол бір өлімді жағалап қатқан нем бар жағдайым бар сол қол сол жерден енді қазір айта беруге болатын шығар алдында қорқытпау үшін айтпадық сол қолым сынған сүйегі біреуіне кіріп кеткен ғой дейін қателеспесем үлкен операция істеді ыыы ә, жеті қабырғам он бір жерден сынған әр жерде әрқалды бірақ мен немде анау заключениеда оқығанда осондай болдысо бір сотрясение мозга бар көрген анау орысша айтқанда очевидисттер дейді ғой солардың айтуы сіз біраз ұшыпсыз ғой негізі иә <сидан> бірақ Қяды, ай, айтады бір он бес он бес жиырма метр ұшты дейді ең үлкен зақым басқа келген сияқты неге жаңалықтарға байланысты деп атқаным ғой жоқ қуаныш мырзаның өзгерісі байқалады иә кішкене бұрында тез тез сөйлеуші еді қазір уже бәсеңдеп иә өлімді көрудеген құлан мырза оңай емес мен енді анау өлім көрген кезде жәннәт тозақ дегенге жеткен жоқпын ол бір өзінің деңгейі бар шығар мен она кейін алдында сөйлесеміз бірақ енді шыныменде бір өлімнен қайтқанымды қазір түсініп отырмын ғой құдай сақтады деген Ө, басқа басқа шанс жоқ од қазір айтып беремін соны ненің артында сондықтан бұл жерде енді үлкен нәрсе осы ыыы көлік апатына түсу сіздің аман қалуыңыз ең үлкен жаңалық қуанаш мырзаның көріекі ападанп аман қалуы иә құдайға шүкір құлан мырза ресейге барып келіпті құлан мырза саратов қаласына барып кәдімгідей орыстарға халықаралық деңгейдегі клубч болып жүр ол орыстарға кәдімгідей жеке коучинг сатып жіберіпті анау ұстаздан шәкірт озы деген осы ғой ә негізі мен сатуым керек қой енді бұған ұстаз ретінде бірақ менен озып құдайға шүкір қуанып отырмыз қаншаға саттыңыз құлан мырза он мың доллар он мың долларға бір орыстың азаматы сатып алды ма кәсіпкер иә енді бір ерекше сезім екен ол олайды ойлаған да жоқпын енді орыстарда алдында кездесіп жүретінмін содан кейін ол ұстап алып қанша теңге екенін айтты мен қазір төлеймін деп маған айттым сразу ақшасын әкліп берді болды мен өзім таң қалдым жоқ бұл жердегі мынау ғой әңгіме қазақ ең ұлы халық емес бірақ қазақ ең бейшара халық емес қазақ бұл әр кез келген халықпен бірдей халық бізде енді кейде таң деген кезде өзіміз өкінішке орай осы бір қазақ анау бір там бі таң қалып қалады әр адам таңқалады өйткені құдайдың берген нығметіне қалады таңданады деп айтайықшы бірақ енді ыыы ойлаймыз ол қазақтан бастамасы деп ойлаймын ал есіңізде ма мдмейірбек мырза москвада болған кезде қуаныш мырза отыр ана жақта кім отыр дашкеев отыр тағы да ірі ірі кәсіпкерлер отыр и қуаныш мырза осындай өзінің кәдімгі бізге осы тдбны құрметтеңіздер бағалаңыздар деп айтқым келеді сол жерде айтып отқан кезде ана кісі дашкев тұрып айтып еді ғой қуаныш мырзадан коучинг сұрап етді да типа сен маған үйретші деген ментер болшы деп иә ментер болшы деп сол сияқты өзін бағалап кішкене үйрену керек сияқты қазақтарға ол туралы құдайға ұрүгін әлі сөйлесеміз ол туралы көп енді мына кісілердің айтатын несі көп екен бізде не болды енді мына кісіі дәлелмен отыр мына жерде қарапайымк бізде айтпаймыз бір жаңалықтар нлер бойынша сіз жобаны айтып берсеңізі ерек мырза сізде турцияда сізде де бір инцидент болды оны айтпайсыз ба менікі да атаы болды қуаныш мырза майда болып қалды қуаныш мырзан деңкейінде мен де құладық біз де әдемі болды бір айташы біз құладық десеңші иә біз бірақ біз ұшпадық сол ғана разница бұл кісі ұшты ғой сіз ұшалдыңыз иә бұл шоу соның арқасында шоу болғанның арқасында біз қатты білінбей қалдық атоғо қуаныш мырзаның ұшқанын көріп аяғым ақсаңдап жүрген ғой ұмытып кеткенсің ғой жазылып кетті ә жазылып кетті аяғы иесінен шығып кеткен ғой уже ойбай деп әндерд үра елдер көбісі неып қалмасын ы бұлар неып құлай береді деп өзі мото мәдениетте құлау деген ол кәдімгі нәрсе быандай құлап қалды иә мысалы үшін мотоцикл құлап қалады кейде ямаға келгенде құлап қалады бұл андай бір біздің мотоцикл сондай мотоцикл ғой өзі жаңағы адвентур деп аталады көп саяхатқа арналған даже интернеттен қарасаңыздар да көбісі құлап жатады бұда тұрған ештеңе жоқ ол тұрмақ париж декар деген үлкен не бар жаңағы многодневка дейді ғой жаңағыдай үлкен бір кросс бар оның өзінде әлемдегі мықты мотоциклисттер қараса оның өзінде құлап жатады сонда құлау бұл парто the game дейді ғой ағылшынша бір ойынның бір бөлшегі үстіңді бүйтіп қағып қағып қойып ой деп қоясың кете бересің бірақ енді дтп енді көп төбе екеенді ол действительно бірақ сіздің духыңызға риза болдым қажы мырза ана сторисыңызға әлі талай мотоциклдармен таң қалырамын деген қалай кетті сөйтіп құлап жатқаннан кейін жоқ мен ол ыыы қазір енді жеке жеке не қылайыққаі мен маған қазір сөз берсеңіздер андау енді құлан мырза енді біздің жаңалықты айтайық енді сіз енді жаңағы орыстарға он мың долларға сатып жатырмын деп отырсыз ғой енді мысалы біз де сатып жатырмыз біз wildberres арқылы сатып жатырмыз иә бұл өте мықты нәрсе біз қазір қазақтар мен қазақстан жабылып сатып жатырмыз қазір өйткені анау осыдан біраз жыл алдын шынымен анау россияның нарығына шығу керек еді деген бір темалар болатын еді ғой қазақ кәсіперлеріндеше ол кезде өте қиын болатын өйткені ол жақта жаңағы анау мынау қиын жақтары бар тауарды кіргізбеу анау мынау енді еще ақша керек болған қазір деген санкциялардың арқасында россияда тауар деген на сұраныс көп жетіспейді тауар wаldбereс қазақтың кәсіпкерлері қазір ана жаққа тауар тасып жатыр да любой үйдің заттары тамақ дейсің ба не дейсің памперс дейсің ба барлығын қазір ресей кәдімгі жұтып жатыр бір ғана шарт бар под болған заттарды сатпау керек иә ендіенді жаңағыдай әскери жаыстарға иәиә военныйар бытовой қару жарақ сатпаңдар иә а так бытовой әңгіменің бәрін сату мүмкіндік соған қазір ескендер мырза екеуміз топтан деген жоба ашдық иә сол жоба ол барахолканы онлайнға өткізіп чтобы басқа қаладағылар сол тауарларды ресейге жібере алатындай wildberresті сол жерге салатындай суреттермен бәрін жасап платформа жасап қойдық қазір уже қазақстандықтар алматыға келіп жүріп барахолканы шарлап жүрудің қажеті жоқ о платформаға пат, кіресің вайлдберrieзден тек қана жарнама бересің ә. суретін бағасы оптовиктер бәрін салып қойдық оптовиктің бағасын ештеңе қоспаймыз сол бағамен сата береді болды пайдаларыңыз не сонда пайдаларыңыз пайда оқ халыққа еңбек етіп қызмет көрсету халыққа <laughs> <laughs> қызмет көрсетуп жоқ ол жерде бізде жаңағы жеткізу қызметі бар упаковать етіп беру қызметі бар одан жаңағы табыс табамыз ол жерден одан кейін жаңағы арасында барлық вайлдберриeс түсіне бермейді ғой кейбіреулер жаңағы wайлдбериізі түсініп алғымыз келеді үйренгіміз келеді жылдамырақ дейді оларға курстар жасап қойдық қосымша а былай жаңағы ненің бәрін платформаның бәрін тегін беріп жатырмыз аналитикалық ақпараттарр иә иә жоқ алла берекет берсін сонымен бүгін енді қонақ кім бүгін енді қонақ бәріміз бірақ негізгі қонақ ретінде с з сізді ұстағымыз келіп отырқамыра өйткені қазір қуаныш мырза ә былай қараймын чето ешкім авариядан артық ешкім айтпадыңыздар ә бәрі дүниелік әңгімелер с сол сол болып кетіп жатыр соған анау қазір қуаныш мырзаның әдеті бар андай адамды көрсе ұстап алады да жылата беретін қанша адам жаттыңызғой ы больницадан шыққалы бері қанша адам жатты бесеуден кейін санамай кеттім жары қарай до того рухани әңгімелер до того андай әңгімелер адамдар жылап кетіп жатқанына таңқалып отырмын ғойш енді соны бүгін әдейі шақырып алдық қуаныш мырза қуаныш мырза енді бір бөліссеңіз осыны бізге анау ыыы енді ана жаққа кішкене болсын жақын қалған өзіңіз болдыңыз ғой анау бүгін енді құдай туралы еріксіз айтамыз құдайдың барлығына құдайдың әңгімесін естуге бір аллергиясы бар адам болатын болса алдын ала ескертіп қояйын енді айтамын ғой мен парижге барып келген адам эфиле башна мен лувр туралы айтады барселонаға барып келген адам мен болмаса фамилияда саграда деген үлкен шіркеу туралы айтады енді ол дүне көріп адам иә і құдай туралы көп айтады ты енді еріксіз сондықтан енді ө, бір өлімнің аузынан қалғанымыз рас ы енді қазір бұл жерде ой түйгендерін бүгін енді бірнше рет айттым ғой бірақ қазір енді қаншама а еще екі апта жатып сөйлемедіңіз қуаныш мыра иә сол кезде қатты ойландыңыз ғой деймін екі апта он бес күн больницада жатыппын соның он бір күні есімде қатты емес Ес, есімде жоқ иә қатты жоқ енді айтса бл айтып детально айтса мен иә есіме түседі бірақ бір андай не емес та сондықтан ол ерде менде ретроградная амнезия деген менде кәдімгідей диагноз бар енді сотрясение мозга болған ғой бірақ құдайға шүкір соншама қазір енд айтып береміз аварияның қалай болғанын соншама авариядан ыыы ә... осындай бір жеңіл шыққаныма таң қалып отырмын сондықтан да мен енді құдайдың туралы ол ө... еріксіз болады бірақ мен түсінген өзім ойымды бүгін қажет болса айта кетерміз енді жалпы авария бұл білесіздер жаңа жаңағы айттық иә қалай болды чешенде болды ә, трасса екі жолақ двухполосный дейді сондай жер мен келе жатқан кезде ә, машина бір бензоправкадан шығып елатан шығып келе жатса керек ол үшінші полосадан разворот жасаймын дейді ғой ана жерден hmm. сонымен келіп соғамын енді ол аварияның кезі өзі қатты есімде емес бірақ енді мен ұшқаным рас енді і кейбір кісілер қырық метр дейді кейбір кісілер он бес дейді бірақ енді бір біз пока орташа жиырма деп алайықшы оны ешкім өлшеген жоқпыз мен әлі неі экспертизаны көргн жоқпы анау кейін экспертиадан айтты әлі сот болады дейді басқа болады дейді оны көреміз сол енді ыыы ә, ыыы ә, сол бір момент мен енді алдында ә, тур барысында шана деген қалаға бардық қой жердеенді өздеріңіз де білесіздер ибраһим пайғамбардың ы отқа лақтырылған жерін көрдік рагатканы көрдік соның бәрі менібек бырза маған прикол ұсаған ғой ибраһим ибрахим пайғамбара ұқсап ұштың ғой дейді ғой сыл жерде өзі бір қатты ерекше дұға жазады да мына жерде қуаныш рсо жерге барған әсерленіп иә бәріне түсіндіріп и жаңағы енді неден кейін енді сөйлемейді неше күн бойы больницада жатырмыз екі күн болды үш күн болды әлі бір сөйлемейді а уайымдай бастайсың ғой тыныштық па деп ше еще арасында мен не қып жатырмын деп жаңағы сұрақ қояды и қорқа бастайсың да и жаңағы бір екі рет приколдар айтқан кезде бір көңілің көтергің келіп жаңағы сол кезде қалжыңдап айтқанн қуаныш мырза ибрагим пайғамбар сияқты ұштыңыз ғой деп содан мен содан күліп содан есім жинағанмын ғой содан бастап кішкене күле бастады ол уже не істеп өмір келе бастады ғой содан енді мен нем ыыы бір ана бір өліп бара жатқан сәтім деп енді өзімше жорамалдаймын бірақ білмеймін қандай сәт екенін сол бір сәт есімде сол бір сәтті есіме салсам ұшып бара жатқан ойланаын мысалы үшін қазір бір ыыы там күз туралы сөйлессек болмаса бір қыстан бурабай туралы сөйлессек сол жерге еріксіз сен оймен сол кезде болған оқиға туралы сен барасың немен ойменшеденең mm -hmm. бәлкім жорауы мүмкін басқа болуы мүмкін мен енді сол моментті елестетсем ұшып бара жатқан елестетемін мен ол жерде енді қатты білмеймін мен не екенін енді сол маған бір бір жарым сағаттай уақыт болып көрінді сөйтсем шынымен де мен бір жарым сағат бір сағаттай есім талып есімді жинамаппын ғой сонда ұшып бара жатқан кезде е, е, мен өліп бара жатырмын деп ойлап жатырмын бұл жерде енді ііі басым маған болған сезім бұл шынымен де өкініш анау құранда көп айтады ғой неткен өкінішті де басқа басқа деген бұл енді шынымен де өкініш сезім өте ауыр сезім екен енді ол жерде не туралы өкіндің деген ыы заңды сұрақ болады мұсалыш, мен мысалы үшін мен әркімнің әрқалай шығар білмеймін мен қазір менің сөзім бұл тек қана абсолют емес бірақ мені ойымша, менің ойымша мен өзім өкінген нәрсем мен адамдарға мен сені жақсы көремін деген, деген бір біріне деген сүйіспеншілік бір даже мақтай алмаған осы сондай бір сезімден мен өкіндім мен анау жеткілікті мақтай алмаппын ғой деген сияқты өкініш болды әйтеуір сол елестетсем анау мен бір мысалы үшін бір нәрсені қорыққан кезде денең ауыр не ішің ұстайды жаңағы уайымда қызғансаң ашулансаң тамағың ұстайды дегендей менде бір анау бір өкініш сезімі тола бір рухты бір не қылды да ұстады содан әйтеуір көзім ашылып бүйтіп бүйтіп бір екі күннен кейін ба білмеймін қанша уақыттан кейін сол бір ақмаржан хан хабарласады маған көмекшім ақмаржахан көмекшіен ақмаржа ханым ыыы менің енді бастық ретінде ен ді айлықты уақытылы алуы жақсы бір несі естігенше шығар бірақ енді ақмаржахан сегіз тіл білетін адам бұл енді шынымен де еңбекқорлық жағынан ол өте не адам бірақ мен сонда жеткілікті мақтай алмаппын ғой деген сезіммен әлі жаңағыдай әлі шабыттанып тұрмын ғой сонда ақмаржаханға айтқым ақмаржахан мен сізді жақсы көремін сіз шынымен де кереметсіз деп сөйтіп айтқанм есімде сөйтсем ақмаржахан сұрасам былай айттым ғой негізі мен ақмаржахан сіз шынымен мықтысыз осындай сөздерді айта алмай кетемі ба деп қорытым деп ғо мен айттым ғо ақмар шаха мынанай сөздер анда ана драматический фильмдағыдай сөйлемдер ғой мына қалай шыдадыңыз десем шыдай алмадым дейді ғой соны жылапты ғой сол кездеші енді сол уақыттан бері менің қазіргі енді принципім шынымен де мен қазір анау бір анализ там басқа нәрсе дейді ғой мен бір ақ нәрсе сұрақ қоямын мен өліп бара жатқанда ынау туралы өкінемін бе өкінбеймін бе деген болды басқа не жоқ бұл жерденда он алты жиырма бес қырқ бес сұрақа жауап іздеп қажан жоқ қандай нализ жасап мен, мен үшін қзір қарапайым нәрселер мынау туралы өкінемін ба өкінбеймін ба әйтпесе мен көшеде жүрген бір адам емеспін ғой әйтеуір қазақтың ә, бағана біткен демей ақ қазақтың ішінен шыққан ыы ә, көп бір осындай алғыр адамдардың бірімін ғой мен қанша кітап жазған адаммын мен былай дүниелік жағынан санасаң мен жеткен жетістігім былай бар бірақ оның бәрі шынымен де бес тиын екен ғой оның бәрі бес тиын бәрлі келгенде осы қарым қатынас м мен, мен мербек мырзаға да айтамын әке мен сені жақсы көремін айта беремін сен қуаныш бастап қойшы жапшы деп айт мен азырақ айтқаннан гөрі депші сондықтан қазір енді көрген, көрген адамға мен сені жақсы көремін көрген адамға мен сені құрметтеймін деген нәрседен не қыламыз себебі ең тегін ең оңай нәрсе осы адамдыға деген сүйіспеншілікті сөзбен жеткізу ғойі бағасы жоқ ештеңесі жоқ бірақ, бірақ ең қатты сараң болатын жеріміз осы бір адамға деген жылы сөзде екен ғой сондықтан мен қазір енді ой жерден түскен нәрсе мен бірінші не қылған нәрсем менің қазір сол і түсінген нәрсем енді Өт өте үлкен қазір мен құдайға шүкір қазір адам ретінде мен бір келесі сатыға өтіп бара жатқан сияқтымын сондай бір сезім бар бұған дейін де енді бір төмен жерде болдым деп айтпай ақ қоямын бірақ келесі жерге келуге мүмкіндік деп ойлаймын енді тағы да мен қатты түсінген нәрсем ол жерде мен қазір мысалы үшін душқа түскен кезде мен әйелім көмектеспесе душқа түсе алмаймын мен мен қазір киімімді шешу үшін мен киіндіріп шешмесе мен қатты нем жоқ енді кезінде ойбай деп кейде менде шынымен де анда санда тәкаппарлыққа күш салып кетеміз сонда қасымда бір жігіт өткен өткенде сөйлесіп баржатқан кезде андай болды ғой әңгіме отыр неғып хабарласпаймын а андай болды да неғып хабарласпайсың деген сияқты а сондай шы екі адам сөйлесіп жатыр бір мен іздеймін бұны бұл маған званамайды дейді сонда анау жігіт айтады да енді білесің ғой мен енді менсіз жұмыс бітпейді ғой дейді да менсіз жұмыс бітпейді деп айтты да айтамын да енді ол өзі мен жақсы көретін жігітті айтатын да мен сен өмірлік дүниелік жетістік жағынан мен сен озамын ба или сен менен озасың ба деп етім ол сөзсіз сен деді хорошо енді айтайын дедім ол сен ойбай деп жүрген қуаныш обай қазір дедім ыыы душқа түскен кезде түсе алмайды киінген мынаны киіндірген кезде өзі больницада жатқанмын медсестра киіндіреді мені депше ыыы енді шынымен де ана құдайдың бермеген нәрсесі ол енді онсыз дұшқа түсудің өзі қазір не болып қалды ғой сондықтан мен қазір өте үлкен нәрсе мен түсінген нәрсем бұл менмендік деген нәрсе шыныменде бар ғой менмен деген нәрсе бұл енді өте андай бір мен қазір көп нәрседен қорықамын мен деп айтуғашы енді кейбір кезде сөйлем ішінде енді мен келдім деп айтқанда айтасың ғой бірақ енді сонда да андай бір мен мынаны создавать еттім мынаны істедім құдай егер саған бағыңа бұйырмаса ол нәрсені құдай сенің маңдайыңа жазып саған ол нәрсені бұйыртпаса ол нәрседе шын мен дшқа түсудің өзі мкін емес екен ғоймен менде негі түк болған жоқ мен бар болған бір қолым ғана сынды қазір бүйтіп қарасаң сырттан менде бәрі нормально негізі не бірақ соның өзінде мен қазір киініп шешінуім душқа түсуімнің өзімсо үшін өзі не емес сол ойбай үкіруді атшол ен түшкіру деген мен қазір түшкіруден қорқамын өйткені түшкірсең сен енді жеті қабырғаң он бір жерден сынса енді оңай емес қой енді жатқан кезде де қазір бүйтіп келіп ана жатқан кезде ана бүйтіп ыыы или шалқалып или сол қара жатасың негізі оң қара жатсаң сол жақта жүрек бар ғой қысады қысылады ішпен жата алмайсың оң жақпен жатсаң уже қабырғаң қысылады қиын да сондықтан да шынымен де құдайдың берген бізге деген нығметі ол о енді ол енді шексіз екен енді менің і түсінген нәрсем мен мысалы үшін өзіңе кү болмау деген нәрсе мен қазі айтамын да жарайды енді қарасын арасында енді өзің бір эгоң бітіп мен бүйтіп жатырмын мен асырап жатырмын мен андаймын деп жатқан айтқың келетін шығар енді на біткен кезде мен соны айтамын ғой сенің максимум осындай бір тәкаппарлығың осын менмендігің бітіп тұрғанд максимум айтатын сөзің орысша айтқан кезде я хорошо сыграл свою роль деп айтуға болады екен да мен өзімнің рөлімді жақсы ойнадым деп ол максимум айтылатын сөз ол жерде еще үлкен бір эго бар да менде эго туралы жалпы екінші ома туралы да екінші ома деген кітапта да айттым не туралы айттым бірақ шыныменде бұл енді андай бір де, философиялық бір трактат емес шынымен де құдайдың берген бермеген нәрсесін алу деген мүмкін емес екенін соны түсіндім мен қазір енді айтып отырмын ғой ыыы еріксіз құдай туралы көп айтамыз анау бір тағы да бір өткенде не айтайын енді құдай бар жоқ бұл сұрақ біз енді бәріміз құдай бар деп бі сенеміз бірақ сенбейтін адамдар да бар жәннаттың бар жоқтығы ол да сұрақ Бізден, біз енді біз сенеміз басқа сенбеуі мүмкін енді әркімнің кезде өз, сенім нанымына байланысты бірақ өлетініміз ақиқат бұл енді былайша айтқанда гарантия қандай мықты адамдар болған жоқ біз сыйлайтын кейбір адамдар шыңғысханы сыйлауы мүмкін кейбір аа сократты сыйлауы мүмкін фатих сұлтан махме о тұры пайғамбарымыз өліп кетті ғой енді біз үшін бұл енді гарантия нәрсе маған мынау нәрсе келді да өйткендел бір жақсы көретін адаммен сөйлесіп жатырмын былай қарап отырсаң шыныменде бар ғой күндердің күнінде айырылады екенбіз ғой құла вот сіз мен айырыласыз или мен сізден айырыламын екеуміз бір күнде өліп қалуымыз енді қаншама математикалық тұрғыдан не бұл бұл гарантия м сіз әйеліңізден айырыласыз әйеліңіз сізден айырылады бірақ бұл гарантия бұл жәннатты құдай ір бастарыңызды бірге қоссын бірақ енді кейбір уақытта может бес жыл может он жыл бір бірлеріңіз өмір сүресіздер сондай бір сондай бір, бір не бар мен мысалы үшін атам қайтқан кезде апам төрт айдан кейін қайтыс болды енді төрт айдың өзінде ол жалғыз өзі қалды өйстіп қарайтын болсаң біз күндердің күнінде өлетінімізді егер бұл гарантия болса бұл гарантия ғой болатын болса оны айтамын да онанау ұрысу анау вообще не стоит нәрсе ғой депші зачем сен мынау адамнан айырыласың бұл адам саған мәңгілікке берілген жоқ менімен қазір түсінген нәрсе мен осындай бір нелер бар осындай бір көзқарас қазір өмірге деген іі баяғыдан анау басын соғып алып есі ауысып кеткен жоқ мен енді шынымен де толықтым деп ойлаймын даже айтуға да ауыр сөз бірақ дегенімді айтайын қуаныш сен қазіргі түсінген нәрселеріңді бір ғана шартта аласың басқаша ала алмайсың деп айтса ол шарт қандай сен аварияға түсесің қайтадан сен осыы қазір түсінесің или сен түсінбейсің бірақ аварияғ түспейсің десем мен қайтадан осыны аварияға түсуге дайынмын да бұл өте ауыр сөз екенін біліп отырмын құдай енді бетін аулақ қылсын авариядан бәрімізді сақтасын бірақ дегенмен де мен бұл жерде бұл авария не үшін болды неліктен не болды ойбай не жазып едім ойбай анау болып кетті ма ана машина неағп бұрылған жоқ неғағып жаңағыдай басқа алдында гаи ұстады нғаып гаи ұстаған жоқ мысалы мен аварияға түскен кезде мербек мырза дархан мырза қырық километр алдыға кетіп қалған өйткені алдында бізде артта үш машинаұш не автобус болып жаңағы мотоцикл болып келе жаттық алдмызда бір кісінің авария жаңағ гайи сатты мен барып тоқтадым сол кезде олар неғып тоқтадық ана мын әңгіме жоқ бұл жерде вообще бұл шынымен де менің тағдырыма біткен бір нәрсе деп қабылдаймын әйтеуір құдай енді жаңаы аварияныңөзін айтып берген қалай болғанын қараңыздар кейбір деректерде жаңа айттым ғой онбес дейді жиырма дейді әлі мен экспертт санаған жоқпын енді әркім өзінің е фантазиясын айтып жатыр ғой бірақұш ұшқан кезде енді бір белгі трасса келе жатқаннан кейін трасса жүз о ба скорость позвленй скорость бар қанша скороть ен есідеме ұшқан кезде менің ыыы өліп басқа жерге түссем өліп қалу вери, нем вероятность көп екен өйткені ен мысл үшін встречкаға түсем мені машина қағып кетеді мына жаққа түсем мына жарда кел жатқан кетеді одан кейін ортадан жолды бөлетін бір темірлер тұрады ғой соған түссем екіге бөлінемін деген сияқты а енді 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 өліп қай жерге түссең өліп қалу мен банана орысша айтқанда помимо того мен желкемен түсемін желкем үзіліп кетеді омыртқам үзіліп кетеді одан бөлек мәшен түсу жағын айтамын сонда мәкең айтады ғой сіздің бір аман қалатын бір жер бар еді более менее не жер еще и то ол әдемі удачно түссең ол бір квадратный метр ме екі квадратный метр соған құдай қып мені түсірген ғой қандай жер ол енді жер да сондай бір сонда бір қай жер екенін бір сондай бір жер ана встречкаға да өтпейді темірге де түспеймін негде машинаға өтпейді да о ол жерде жер емес именно екі жақтан и ана жерге бір метр жетпей қалып қойған өйткені ары қарай тағы да чуть чуть қатты скорость болатын болса ортада тұрған зат бар анаған барып соғылады да екеуі өтіп Со соған барып уже жа, ана жаққа уже жа, точно бір жер сынады бір неңе болады білмейсің ғой мысалы арты жағынан артын не істейд ма и сол жерге жетпей құлағанғойн соғаншы егер уже тағы да чуть скорость қатты болғанда не істегенде и анау артында келі жатқан массикилист айтад да уже үш жігі болып біз алда қарай кетіп қалып біз жай жүретін болған екен кім бұл, бұл кісілер жаңағы жолдан артымыздан келеп жатқанда гаи ұстаған біз көрмей қалғаныз сөйтіп кетіп қалғанбыз и сөйтсек жаңағы артында келі жатқандар айтады да уж біреуі екеуі ғой екеуі келіп жатқан екі кісі жаңағы мирас мырз мен қаныбек мырзалар біреуі жаңағы мотоциклдің ұшқанын көрген бүйтіп айланып барып құлап түскен екінші қуаныш мыраның ұшып бара жатқанын көрген да артында қуаныш мырзаны көрген алдында ана мотоцикл жақын болған сол мотоциклдікрге ғыр... шашылып кетті дейді да ана алдының бәрі ше сол жердегі и қарасаң шынымен анау у ең қызығы қуаныш мырзаның денесінде бір жоқ та менде орысша айтқанда бір царапина жоқ қой негізі қабырғам соған қолы сынған бар енд түскеннен кейін бірақ бір жара жоқ бір не сызық жоқ денеде өйткені экипировка бар не бар енді құдайдың жоқ ол енді себептер ғой енді құдай шыныменде сондай бір неге алып қалды бұл жерде енді құдайсыз сақтады дейді, дейді сақтады ғой басқа кім сақтайды оны мен математикпін ғой мен санасаң менің именно солжаққа түсуім может бір мың да бір шығар егер процентпен санайтын болсақшы вероятность вероятность и тура сол жаққа барып ито ба, мен баспен түссем жұлыным үзіледі артқаммен түссем омыртқам сынады деген сияқты ғой бі, бірақ ешқандай мынау менің қазір халім менің сондай авариядан кейін болуы мүмкін шыныменде ең идеальный исход идеальный вариант сондықтан енді осындай бір нәрсе көргеннен кейін джеә енді недей осындай бір нәрсе көргеннен кейін адам хочешь не хочешь философ болады хочешь не хочешь философ болады хочешь не хочешь адам енді ойланады өмірін қайтадан не қылады еб айтып жоатқан нәрсем бей жерде ойбай мен мықтымын басқалар там қате өмір сүріп жатыр деген мағынада емес енді елдің бәрі осындай бір он бес жиырма метр ұшып чешенді аварияға түсру шарт емес қой түсіну үшін кейбір енді кейбір ақиқаттарды айту үшін енді ақылды адам басқа адамның тәжірибесінен үйренеді дейді бәлкім сондай болса әйтпесе өлім туралы өлімді бүйтіп жатыр өкініш деген туралы нәрсені кім айтпай жатыр бәрі айтып жатыр осыны көріп отқан адам енді шыныменде құдай мен менің аузыммен сол кісіге есіртіп жатқан шығар yeah. енді құдай шыныменн ол кісінің несін несін санасын а ашып ыыы әйтеуір жүрегіне жол берсін мен сөзім емес осынайбір осындай бір өмірге деген өмірдің өткіншіл екеніне хотя бы сол кезде түсінесің да өмірде енді көп нәрселер қатты бір мән беретін нәрселеріміз бар шыныменде мысалы үшін ол жаңағы отношения басқа деген ал бірақ мынау дүние деген нәрсе мен баяғыда айтатынмын ғой не десеші ошжарайдее адамдар отырады сұрақ қойып жатады кім саған мотоциклмін деп айтты десе оған жауабыңыз бар ма <нады> <нады> <әрі>. <нады> жоқ мооцикл мысалы енді мотоциклмен жүріп енді егер машинамен жүрсең ондай болмайтын еді деген сияқты мысалы шы жоқ ені мотоциклге мініп мініп алып енді теп әңгіме айтп отрсың деген сияқты болмасын деген сияқты ғой иә жаңа айтып жтқан нәрсе ә сұрақ өте орынды сұрақ бұл жерде көп кісілер е шынмен де мотоциклден да көріп отыр бірақ айттың айтаы машина келе жатқан кезде үшінші полосадан бұрылды да енді грубо говоря алдыңа бір машина келіп шеттен тұра қалды ана жерге енді бұл жаңағы мен өзімнің енді ақтап жатқан жоқпын бірақ сен көлікпен барсаң болсаң да соғысасың комбайнмен болсаң да соғысасың ол жердеші енді бұл мотоцикл қаншама он бес мың километрге жүріп он екі мың ба километр жүріп енді мемлекетке сегіз жүз километр қалғандана топ пашта ол жер ең біз қауіпті жолдардың бірін өтіп қойғанбыз иә yeah. ана ең қауіпсіз жолдардың бірі етін енді құдайдың баса салғаны ғой енді шыныменде бұл жерде мотоциклмен бола ма әйтпесе қанша адам көліктен қаза тауып жатыр көлікті ешм қойып кеткен жоқ енді бұл жерде шыныменде менің мотоциклға қоятын бір грамм нем жоқ кінәм жоқ бұл жерде қоятын мен енді ертең барып ойбай тағы да мотоциклға мін деген әңгіме жоқ бірақ дегенмен де мотоцикл орысша транспорт повышенной опасности дейді енді қазір көп адамдар бізге қызығып мотоциклге мінуі мүмкін сондықтан да мотоцикл бұл жерде енді жаңағы ә, шлем экипировкадан деген нәрсеге біріншіден мұқият болу керек екіншіден шынымен де оқу керек бұлжерде техника безопасности басқа басқа дейді егер менде ана жерде қазір шлем болмаса аяғымда етігім болмаса шынымен де мене бәлкім мен үш жүз бен келе жатсам ана жерде бұндай әңгіме айтылмайды өлесіңде қаласың ғой сен кез келген нәрсенің өзінің бір нормативі бар иә менде бір қателігім бар шығар қателігім болса оны сот көрсетер бірақ бұл жерде -да не неқылмаймын қатты кінәламаймын не енді бұл логикалық не бар шығар бірақ енді әрине Жағын, мен енді мен мотоциклге жарамаймын бірақ мінсем может әлі қорқатын шығармын бәлкім мотоцикл ішіменде бұндай интенсивпен мінбейтін шығармын бір құдай біледі әрине мен оған бір корректировка бір өзгерістер болады бірақ мен қазіргі нәрсем мотоциклдың кесірінен ғана деп айтсам құдайдың маған осындай ә, қазір си деп қабылдаймын ғой мен бұл осы түсінген нәрселеімді соған бір не болып қаламын деп ойлаймын да андай бір шүкірсіздік болып қала ма деп ол не болса да андай жай кетіп баражатқан кездеде әйпесе мен негізі менде не болды менде қазір қолым сынды қолды қай жерде сындыруға болады қойды қолды лестницамен түсіп а сындуға болады сотрясение мозга оны кез келген адам әшейін футбол ойнап құлап қалуы мүмкін енді қабырғаны сыну қабырға сыну деген енді ол былайша айтқан кезде енді бір таң қалатын нәрсе қой менде болған нәрсе қолым сыну қабырғам сыну жаңағы сотрясение мозга болған нәрсе бұл енді былай қарасаң құдай бұдан басқа мені не алды не алды құдайға шүкір ана жерде көлікте болған адамдар да тірі ешқандай оларға да енді өзі ол кісілерде енді не қылды ә, жарақаттарын алды бірақ ондай бір өліп бара жатқан нәрсе жоқ сондықтан да мен өзім ойым иә ә, әрине мотоцикл бұл жерде себепкер себепкер бірақ мотоцикл үшін ғана дегенге мен өзім не ғыма, өзім өйткені құдай мотоциклді себеп қылып осындай аварияға түсірді бұл жердегі басты нәрсе қандай сабақ аласың деген нәрсе ғой иә менің бас сабағым мотоциклға мынуу емес әрине әр бірақ ол да болуы мүмкін оны айта алмаймын қазір анау мен айтамын ғой қазір ше жоспарлаған жеріме жете алмай ақ қалуды мен қатты түсінемін деймін ғой н авариядан кейін ше әйтпесе мен ә, жетісі күні авария болды мен тоғызы күні атыраудан билет алып ұшайындеп отырғанымм н ә, ары қарай он екісі күні петербургқа оқуға барып не ғы керек менің пландарым грандиозный дейтімін бірақ енді ол шынымен де не жоқ бірақ ыыы жаңағы қандай не екен бірақ менің ойымша бұл жердегі басты нәрсе қандай сабақты сен ә, алдың мен пока әрине сабағым құдай маған екінші шанс берді деп ойлаймын ә, не істеу кеек екінші шанс бұл үшін мен де адамдарға пайдалы болуға мен бұған дейін де пайдалы өзім деңгейімде пайдалы болдым деп ойлаймын бірақ қазір енді де әр адам өзі адам деген нәрсенің негізі инсан дейді ғой арабшашы соны түбірі инс дейді ғой ұмытшақтық келеді кейде енді может де, де кейде ұмытып қалдым ба екен білмеймін ғой бірақ енді қазір менд мысалы үшінқазір жалқаулық деген әңгіме мүлдем атымен жоқ еңбектерде баяғыдаеріншектік болатын еді қазір шынымен уже әр сәтті қуанып мен бір кездескен адам айтады ғой қуаныш у вас эйфория жизни депші мен қазір анау мен соңғы кезде шыны керек менде сәл шаршап менді менде өзім жалығып былайша айтқан кезде жұмыс енді адам жалығады ғой кез келген жүрген бір кейбір тұстар бар етін қазір мен әр таңға таң қаламын ғой мен таң қаламын шынымен де бүйтіп бұл андай бір қияли әңгіме емес мебекғой мәмәке ішіе құдай өмір қарашы деп айтамын ғой сондықтан да қазір сіздер сияқты осындай бір қауым осындай бір неге мен қазір мысалы үшін баяғыдай мен ө, ө, неде ыыы ә, енді елдің алдында сөйлеп жүрген адамын ғой қаншама адам бізді тыңдайды бұған мен өзі, адай норма деп қабылдап қалғанмын аллаға қарасам мен негізі тез сөйлейтін адаммын бір қатты бір дикциям жоқ бірақ каким то образом құдай қаншама адамды адамдын мені тыңдауға баулып қойды да мен таң қаламын а бұл негізі таңқалатын нәрсе ғой бүйтіп бүйтіп физикане тұрғынан этот себептерін қарасаң ол енді болмау керек нәрсе еді бірақ құдайдың бір ғажабы ғой деп мен қазір келген тыңдармандар келген адам болатын болса мен қазір өте риза болып пайдалы болуды ойланасың да сондықтан маған енді шынымен екінші шанс бұнда бұл туралы құдай бұйыса енді мен айттым ол айта беретін нәрсе көп бұл бұл бір кітап жазатындай нәрсе бар түсінген ойлаған ойған түйген кейбір нәрселерді енді қазір видео болғаннан кейін со мыржермеші деп ойлайсың ғой кітапқа сұранып тұрған деген сияқты енді шынымен де екінші шанс алу үшін міндетті түрде маған айтып еді пролетая над грозом деген ат жазсаңдаршы деп кітаптыңшы mm -hmm. міндетті түрде ол грозны грозының түбінде ұшып қажет емес кейбір кезде бұл кісілер маған қарағанда әлдеқайда ақылдырақ деп ойлаймын басқа біреудің тәжірибесінен пайдалы түсініп басқа біреудің тәжірибесін өмірін байытуға қолданады деп мен ойлаймын өзімнің ойым енді қысқаша осындай Ғам. ә бұл жерде туындаған нәрселер көп әлі чешняға байланысты там басқа шешендерге байланысты бірақ мен түсінген нәрсем қысқаша осындай біріншісі қарым қатынасты өкінесің өкінбейсің ба иә өкінесін өкінбейсің ба екіншісі екіншісі бұл өмір өткіншіл шынымен өткіншіл бәр айырыламыз и жаңағы мен үшінші нәрсем бұл екінші шанс мына құдай берді мен пока әзірге түсінген нәрсем сол бұл әрине бұдан түсінген нәрсем көп енді әртүрлі тақырыптар да бірақ мен әзірге егер бүйтіп түйіндеп түйіндеп алатын болсақ Ө, қысқа уақытта берілген нәрсе де енді ана кісілердің д уақыттары резиновый емес бірақ менің ойым сондай маған сіз неңіз ұнады да анау мен жақсы аға бола алдым ба деген сұрақшы әрқайсымыз енді мысалы мен семьяның үлкенімін қарындасың бар інің бар деген сияқты кейде мысалы элементарно соларға анау бір көңіл бөле алмайсың кейбір жерінде мысалы қолдау көрсете алмайсың сол кездер ойланасың да мысалы олар кім қуаныш мырза жақсы айтты мысалы иса мырза енді бауырым саған точно жақсы іні болды ғой мысалы қараймын дейді мысалы енді мен ойланп көрсем мен қаншалықты жақсы аға болдым ғо мысалы мысалышы элементарно інілерімізге шынымен қолдау көрсетеміз ба оларға жақсы көретінімізді айтамыз ба оларды жаңағыдай қарындастарымызды еркелетеміз ба деген сияқты ғой ең жақын адамдарына шынымен былай айтқан кезде осыларды айта алу да өкінген кезде по лбомумысал менде де ана аварияға түскен кезде андай сезім бірінші сезім андай болды е не менмен де да осындай нәрсе бола ма деген сияқты шок болды да басында әшейін телевизордан көресің неден көресің бірақ ойламайсың ғой менде осында аияға түсемн б деген и ойланып қаласың и осылай жеп жеңіл өліп кете береді екенсің ғой деген сияқтышы нечайно ана жақ ар жаққа ар құлап кетсең кеттің мысалы деген сияқты өз ғой әртүрлі себептермен сондықтан қуанышұрза өте мықты не нәрсе жаңағ қазір өкініш деген тақырыпты біз сіздерге көбірек кеңірек айттық қой кеңірек айтатын болсақ сұрақтардың несі көп мысал үшін мен қандай менде өкініш болды өзімді айтайын мен өкініштерінің бірі мысалы үшін ақмаржа ханымға айттым басқаға айттым бұл енді андай көзбен көретін нәрселер ғой мысол үшін мен қарындасым әселге мен жақсы аға бұл алдымын ба деген сұрақ әлі ашық мен күйеу балама жақсы қайнаға бола алған сияқтымын бірақ қарындасым енді бөтен үйге кетті деп мен мысал сұрақ қоямын негізі тиісінше мен негізі өзімнің жаңағы ақшалай там басқа да бір төлемдеріне көмектескенім рас егер өзімді ақта болатын болсам пәктеп болатын болсам бұл жерде әлі енді қолданатын аргументтер көп бірақ егер мен де ождан болып қалатын болсам менде сұрақ қашан мен кеше өткен әсел қарындасыма мен сені жақсы көремін ғой деп жатқан кезде ол да жылады мен, мен де жыладым мен қарап отырсам соңғы бес жылда ма айтпаппын мен мысалы үшін мен бұл жерде андай финансовый қаржылық көмек туралы әңгіме болып жоқ оны ә. көп көрермендер қайта түсініп қалмасын бұл жердегі нәрсенің бәрі андай бір жылы сөзде да жылы сөз кейде болады дәл сенің айтқаның керек та ол сөз ші біз кейде сол сөзіне қаламыз да мысалы үшін менде айтады ғой ол дүниеге барған кезде жәннатқа барған кезде андай болады екен бәріміз бірдей жастап аламыз балаңа былай айтады екенсің ғой рахмет е маған мықты бала болдың деп да айтады екен ғой ба. болмаса бала папасына айтады ғой рахмет маған мықты әке болдың депше андай бі? бір бывший коллегалар сияқты да бәрі бір жаста болды ғой сол сияқты менде қазір ойласам мысалы үшін мен жақсы бастық болып алдым ба а, жастық бұл жерде андай бір міндетті түрде қандай бір материальный емес біз анау көбісі мысалы үшінойлаймын аға мықты аға бола ба десең мықты аргументтер айтып береді көбісінде мен бүйткем оқуға түсіргем өйткем бүйткем айтады ол енді егер не қылатын болса бірақына сөз сөз неге мұсылман болғанның бір шарты ля илляаха иллаллах мұхаммад расулаллах деп айту шарт айту шарт бұл жерде сөздің мағынасын сөздің ана құдіретін ғана емес сөздің маңыздылығын айтып тұр ғой сол үшін құлан мырза мені жақсы көретнімді біледі бірақ мен жақсы көремін деп айтқаныда қандай сезім болады мен соы мейрбек мырза менің махаббатым ең көп сезінген адамдардың бірі жеме жем келгенде бірақ мен есімде жоқ қашан мәке мен сізді жақсы көремін деп айтқан айтқан бірінші айтқан кезде ол кісі де әсерленіп мен де әселеніп қалға жазғамын хотя мәкең менің іі махаббатымды былай көп көрген былай на деле айтсақ бірде екеуміз ренжіп құлан мырза келіп ренжіп қалғнбыз айта берейін деп өлімнен айттық қо несін жасырдымыз со кезде ұан мырзаға айтқан құлан мырз мен сені жақсы көредмін міне міні міні міне деп ана анша он бас аргумент алып келдім ие сол кезде бұл басылды бірақ бұл аргумент оказывается жеткіліксіз де кейде айтпайынша кейде айту керек сол туралы шы мен сені жақсы көремін деп ең оңай сөздер сондықтан қазір мен ойлаймын көзге сәт түсіп кетті ғой идайбі ерекше әсер болып отыр да өйткені кәдімгі біздің барлығымыздың осы өмірде роліміз бар ғой біреу үшін ағамыз біреу үшін әкеміз біреу үшін ыыы ө... ініміз баламыз сол рөлдерді дұрыс атқармаған кезде ыыы ө... бағанағындай тәкаппарлығымыз алға шығып кетіп көп нәрсені ұмытып кетеміз ғой менде де сондай өзімде последнее время сонда осознание болды мен дұрыс әке бола алдым ба деген сияқты өйткені балалармен қазір көп уақыт өткіземін енді ақшаның артынан бір нәрсе деп жүре бересің әйеліммен дұрыс уақыт өткізіп жатырмын ба әке шешеммен қарым қатынасым дұрыс па деп ойланып жатқан бір сондай бір әдемі өте өте әдемі сұрақ периодтар болып жатыр да өте әдемі сұрақ сонда бір мен айтамын да осы уақытқа дейін қалай ақша табу керек екенін біз үйретіп келген болсақ мен енді не үшін ақша табу керек екенін түсіндім деймі да мысалы біздің негізі қоғамда әке шешені құрметтеу деген в общем грубо говоря сен жақсы баласың ба деген сұрақ ашық қойылады да ол сұраққа еще ә жауап бар ма жоқ па еще сұрақ ол еще бірақ сен шынымен де жақсы партнер бола алдың ба жақсы мысалы үшін мен ка қанша уақыт басшылық жасадым мен өзім тікелей басшысы болдым мен қаншалықты мен сұрақ қоямын қазір мысалы үшін қаншалықты мен жақсы басшы бола алдым жаңағы ана меке айтты ғой профессионализм емес па депші бұл жақсы басшы болудың бір құралы ғана ғой мм менде мысалы үшін жаңағы көрші болғанда қаншалықты жақсы көрші бола алдық сондықтан да мен ойлаймын қазір біздің шынымен де біздің өмірдегі бұл өмірге біз құрдан құр бір әшейін ә, бір по приколу келген болсақ онда жарайды өйтіп ойласаң Үм. ана анау айтамын ғой өмірге екі түрлі андай бір құтымен қарауға болады да сен онда мусорный ящик деп қарасаң болады келген нәрсенің бәрі мусор құдайға бәрін жалап айта бересің или сен үлкен бір андай бір алтындарды жинайтын мамаларда не болады ғой ыдыс сондай бол сен ыдысыңда саған түскен нәрсенің бәрі алтын шы даже элементарно қазір бар ғой мен айтып отырмын ғой мен қазір уже бұл мен қазір өтетін шығар енді мен оны орысша айқада надеюь өйткені бұл енді біртүрлі болып кетеді кейде кейде анау өткенде қолымды перевязка қылып барған медсесраға айтамын ғой мә жаным қарындасым рахмет ке құшақтайшы деймін ғой енді біртүрлі конечно сырттан қарасаң бірақ дегенмен де біз біреуге клиентпіз қаншалық қаншалықты жақсы клиент бола алдық қаншалықты жақсы жаңағыана дос бос анау нану қоя тұрайық ол әңгіме и то по умолчанию бар бірақ өмірде күнделікті де шынымен де мен ойлаймын осы бір сұрақты қойсақ уже ақша табу ана айтады ғой мотивацияға уже не жоқ қой проблема жоқ өйткені сен даже ақша аш соны осы үшін керек болады да біреу кейде сыйлату үшін кейде бір қуанту үшін анау жақсы өйткені бүгін жақсы сөз одым сүю бір бөлек сүйдіре алу бір бөлек деген ше сыйлау бір бөлек сыйлата алу бір бөлек деген сияқты ше бұл анау шынымен де біз кейде өзіміздің ана сезімдеріміз неғылғанмен ыіыбылай қарап отырсаң біреуді ііі бір сүйе алу иә ол саған ғана бірақ сүйдіре алу үшін де сен д айту керексің ғой сондықтан да мен ойлаймын қазір бұл тақырыптар шынымен де қазір қоанқр мені құдай тірі алып қойған жоқ шығар деп ше ә, ң минимум осыны айту үшін әйтпесе менде қазір мына нәрсені айтудан ұялып не қылсам болады жоқ қуаныш болса бұл өте маңызды тақырып қой өте маңызды тақырып потому что осындайдан кейін айтпаған кезде қай уақытта айтасың мен даже мына былай мын шынымен де мына бүгінгі түсірілімнің инициаторы мәкең болғанымен бірақ мен өте қатты қолдау көрсеттім не үшін білесіздер ма мен өйткені мына қазір состоянием бұл өзгеруі мүмкін адам ұмытшақ деп айттық қой иә өз өзгерген кезде сонда осыны көру үшін да мақсатым да сол болды ғой сіздің қазір эмоцияларыңыз болып тұрған кезінде қазір свежий болып тұрған кезде ұстап қалу деген сияқты ана ойларыңызды тыңдап алу yeah. деген сияқты себебі мысалы шынымен бізде ең қызығы мынандай ғой бірден сапар бар да мысалы енді сіз айтып жатырсыз ғой жаңағы ә, сонша жүріп келп жаңағы авария болмаса жаңағы басқалар соны болмай ақ түсінсе ғой деген сияқты ш yeah. элементарно жа? жарайды мен енді ондай қатты не болмаса да бір құладым бірақ мына жол осы сапар соңғы сапар қатты түсіндірді да ұзақ жерде сен жақын адамдардың қадірін түсінесің көп ойланасың енді ойлашы неше сағат бойы күн сайын мотоциклде отырасың тек қана шлем сөйлесетін ешкім жоқ та ана жер қасыңда музыка тыңдайсың музыкадан жалықып кетесің уже тыңдағың келмейді одан кейін уже умный кітаптар тыңдайсың жаңағы анау ы бір видеолар қарайсың деген сияқты арасында жаңағы қарағанда естіп кете бересің ғой и сол моменттерде анау жалғыз өз өзіңмен қаласың ғой вот сол сәттерде шынымен өмір жайлы ойлана бастайсың да не істейсің философ болып кетесің ғой табиғат жан жағың бәрі и скоростьпен келе жатырсың и ойлана бересің неше сағат бойы күн сайынл үш апта бойы сол болды да бізде и сол моменттер шынымен осы сапар именно мені отбасыммен бала шағамен вообще қатты жақындастырып жіберді ірнегізі алыста жүрсің иә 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 вот осы моменттер көп сол жағын ойландым Кейді да кейде мүмкін даже адамдарға со шығып тұру mm -hmm. да дұрыс шығар мысалы өйткені сапар көп нәрсені ойландырады қазіргі анау ескенаа бар ғой өзінің зонаңнан шығарады дейді ғой басқа зонаға локацияны ауыстыру барысы мысалы сол нәрселер қатты көмектеседі екен вот маған вот соңғы именно осы сапар сол жағынан көмектесті мен тағы да бір ақыры айтып отырмын ғой айта берейік мысалы үшін маған мынау сұраққа жауап тапқандай болдым да мен біз енді жалпы қазақ демей ақ қояйықшы қазіргі бар үрдістердің бірі бұл енді өз өзін дәлелдеу ғой енді ұлт ретінде болсақ та біз анау азиядан өткіздік экспо істедік бір съезд бірнәселер істеп жатырмыз әйтеуір басқалар бізді ә, сыйласа екен деге деген мақсат қой енді қорқса деген әңгіме жоқ қой сыйласа екен жақсы көрсе екен деген әңгіме анау кімнің кім еді анау наркорон наркобарон барды ғой соны айтушы еді ғой эскабар айтқанша ең бірінші баласына айтатын кезде ма неге айтқан ғой ең бірінші сен жақсы көр жақсы көргенін қала жақсы көрген жақсы көрсін сені болмаса сені не еді сені сыйласын енді одан болмай жатса қорықсын деген сияқты ше қорқықту енді ол ең төменгі дәреже ғой ең бірінші мақсат сені жақсы көр жақсы көру мен бір мысал айтайын біз енді ұлт ретінде ііі о көп адамдар сезбеуі мүмкін естіген шығар бірақ на деле айтайын Чешен, шешен шешен халқының қазақ халқына деген құрметі деп айтайық махаббат деп айтуға қорқамын өйткені ол енді ауыр сөз құрметі әлемде бір ұлттың екінші ұлтқа жасай алу құрметін максимум шығар деп мен өзім ойлаймын бар шығар мен өзім ойымша анау ә, бір мысал берейік бұл теория енді мысал берейік мен келе жатырмын аварияға дейін магаста есімде шыққан кезде шешенн нөмірі 95 бес деген бір. енді кәдімгідей в лоб тонированный не этот камри ингушетияның жолында енді анаы ал жол айдасыені страшно енді о былай машина теріп келе жатыр өіп басып келе жатыр мен мені осып кетті қасымнан не қылды сонда бір жерге келіп анаужр екі машина тұрып қалды да оза алмай қалды да тұрды да сонда анау ана енді былай қарасам бұзық ір машина блып көрінді ана көшеден көрсе мынауы сен действительно бндит депойлайтын адам ғой тем более шешелер шақалды келеді түрді крозный келеді ғой сонда мен нөмірімді көрген жоқ деп ойладым да алдына келіп қазақстанныңкел алдына келіп оздым да а солай болып қалды мен қазақстанның нөмірін көрді ол менің Ән ойымша арнайы көріскен жоқпын просто көрді екеуміз тұрып қалдық алдымызда машина жаңағы не ғылмай қалды да ашылмай қалды мен сізге өтірік маған үшін анау машина менімен жарыспақ түгілі озған жоқ қой менен кейбір жерлерд даже мен қырық мен жүрсем де озған жоқ та не үшін құрмет дегенде қазақ халқын құрметтегеннен кейін да ана озған жоқ ана жарысуды айттым қоя тұрайық озған жоқ бұл көшеден келіп құшақтау ана деген әңгімені бөлек ол әшейін по умолчанию бар әңгіме енді одан бөлек жаңағы мейрекбоза айтады ғой жаңағы м ен аварияға түскен кезде мен сол жерде мен базардың астына түскен екенмін ғой сол жерде жаңағы ана қалайайтыңыз неге жайна деген базардың астында болды да сйіп жаңғыаваияболып тыр и қуаныш мырзаны скорый алып кеткен и келдік та екі мотоцикл артынан кеттік барып көріп қайтайық деп екі мотицикл жаңағы следовательдерді күттік үйттік үйттік ана жерде милициялар допрос бірдеңе болып жатыр и сол жерге келіп жаңағы шешендер жаңағ магазиндер тұр соның асында тұран и келіп жаңағы суымызды беріп қарындарың ашты ма жаңағы мороженоемызды әперіп и барып гаишниктерден барып видеоларды сұрап алып келіп өзімізге беріп мін қараңдар міне кінәлі емесіңдер сендер анау мынау деп ана шешене жақтасып жатқан жоқ өздерікіне и мына қазақтар сендере жоқ сендер уайымдамаңдар кінәлі емессіңдер деп ана дәлелдерін әкеіп беріп анадан барып сұрап алыпшы соны әкеліп жаңағы заттарын қойып кетіңдер дейді осы жерге ңш өйткені анау қуаныш мырзаның мотоциклі жүрмейді да мотоциклді алып кетті а бірақ анау ішіндегі сумкалары нелері бар анаусы бар е мына жерге қоя салыңдар проблема жоқ магазин жиырма төрт сағат любой момент келіңдер да звонда салыңдар үйден келіп алып шып беремін ендерге дейді да түн болса түн ұйықтайтын жерлерің болмаса келіңдер мына жерде жаңағы үй бар дейді да қасымда шы и сол кезде анау сен уже қазақ екеніңді шешендердің анау не үшін сыйлайды деп ана бір таң қаласың өміріне ештеңе жасалмағансың ғой адамға не үшін сыйлайд деген сұақ туында алмайсың ға сон адам не істеп қойдым мен бұған деген сияқтышы олар анау соғыс кезінде аталарын бізге көшірген кезде соны жақсы қарады деп солай құрметтейді и жоқ енді ол теорияғо о бұны бәрі біледі бәрібір ешқандай айтсаң не үшін деген сұрақ жоқ біліп тұрмын сол екенін бірақ енді өзінің өміріңді не қылғаннан кейін енді мен айтайын тағы да аварияда жатырмыз сол кезде шешендер ына сұрақ болса болып қалуы мүмкін кейбір адамдар басқа ұлтпен қазақ соғыста мына қазаққа жатасып кетемн ба деген бір сұрақ болып қалуы мүмкін мен шешендердің анау следовательде болсын еще мен анау кісі жаңағы анау бізді кінәлі жақ болсын біреуіне бар ғой андай бір құйдырқы бір не сезген жоқпын да келіп кешірім сұрап бізге күніге ана кінәлі жақ келіп күніге тамағына әкеліп береді ол жерде біз айттықаз кешіремсіңдер деп ол жерде тамағына қарап қалған неміз жоқ еді құрмет мен таңқалғаным сонда мен сұрақ мынау қазақ шешен деген еще андай бізді шешендер образданды ғой бұзық халық бір ә, қаны қызу халық там бір ә, кейбір жерде енді дөрекілер болатын образ болды ғой бізде осы уақытқа дейін енді соғыс бар ресеймен соғысқаны бар енді әскеринлады сондай ұлттың мен ингуштар осындай енді көптеген ұлт бар ондай бізді сыйлау үшін не істедік дегенбұа айттым бұдан артық бір ұлт біз енді жаңағы экспорт жасағанда басқа ұлттар ұлттарызд сыйлағанды қаладық қой енді бұдан артық мен сыйлай алмайды деп ойлаймын өзімше hmm. бұл не істедік деп ойладым да мен ше енді бір қана жауап болды басқа жауап болған жоқ жау? біз не біз өзіміз болдық та да? біз жаңағы шынымен қырық бесінші жылы келдік данаымызды бөлісіп бердік енді былай здравый смысл ғой мұсылманшылығымызды жасадық келдік байлығымызды көрсеткен жоқпыз жаңағы немізбен мақтанған жоқпыз дейсіз ғой жаңағы үйле қамыз мақтаған жоқпыз астанамызбен мақтанған жоқпыз ә, астанамыз жоқ біз, біз съезд жасаған түк жасаған жоқпыз просто келген бізде келгензбар иә біз өзіміз болдық қазақ деген сол ғой бір бар, барын барымен бөлісетін нәрсе ғой бұл жерде біз шешендерге айттым ғ й біреуін бір мақтаныштың м деген әріпі мының жарты л деген әріп болмаған ғой ол біз андай андай өзіміз андай бір братикат жатамын дейтіндей жағдай болмаған біз ол өзіміз өзімізде ашаршылықтың ар жақ бер жағында жүрген нәрсеміз ғой біз сонда да просто өзімізге жарасатын өзіміз болғанбыз ғой оның қарынтасы қараңыз біздің ол тірі қалған адамдар емес тірі қалған адамдардың балалары айдаладағы жаңағы айттым ғой трассада кетіп бара кезде енді озыбау деген неткен құрмет енді құрсын бар ғой оны сен кімге айта аласың иә Дә, даже айтып жатырмын ғой кейбір білмеймін ондай сен кімді көріп сұрақ мынандай да сен кетіп бара жатсың ана не деген жоқ қара нөмір де әңгіме жоқ сен қандай бір знакты нөмірді көрген кезде гаиден басқа та тананмайсың н мен келе жатқан білмейді ғой қуаныш омбай келе білмейді ғой ол жердеші ә. қай знакты көрген кезде сен не то что жарыспайсың сен оны озбайсың ойлашы қандай онда знак бар Қылдатын, сені знак жоқ қой сен сені осындай бір еще сен ұшып келе жатырсың алдында басында құр, п мен менон озғанын ойлашы қандай знак бар ал ана қазақстанң флагын көрді да болды ғой мәкені барлығы біледі ғой бұл әңгімені бұ. мен қазір кино сияқты естіледі білемін мәкен ол нәрсені көрген адам ғой сондықтан да мен қазір ол енді бұны ұлттан біз өзімізге келетін болсақ түскен нәрсем шынымен де бар ғой біз егер өзіміз болатын болсақ біреуге мақтанбай ақ дәлелдемей ақ ол шынымен де оны айтып отырмын ғой жаңағы алдындағы жаңағ эгодан келді максимум актер деп айттық қой жаңағы біз өзімізді жазған нәрсені ойнап беруші дұрыстап шы ы актер деген андай андай актер емес андай бір өзіңнің рөлінді ойнау сен берген тағдырыңды не қылу біз өзіміздің өзіміз болсақ өзіміздің ішкі сезімдер өзіміздің құндылықтар да болсақ құдай біз ойлағаннан да ке нәрсені бер деп айтпса кім ойлаған шешендер біз не қылады деп сондықтан мен ойлаймын бұл үлкен инсайт бұл жерде болған нәрсе быть с собой деген әңгіме ғой иә yeah. олақ быть собой деген нәрсе бұл жерде андай бір жаманшылықтар емес шынымен де бір өзінің быть собой деген не ол біз деген мысалы үшін аға ол ә, інісін ә, қарындасын жақсы көреді иә жақсы көру керектай ғой енді собой деген сол ғой енді ол енді роль сондай ғой а кейбір адамдар жақсы көреді де бірақ айта алмайды да кейбір адамдар маған риза болуы мүмкін бірақ келіп айта алмайды мен келіп айта алмаймын кейде ол кісілерге бірақ сенің сезімің бар андай жоқ сезімді айт деп отқан жоқпы шынымен кейде бір риза болған кезде быть собой деген нәрсе мен ойлаймын бұл ең үлкен и маркетингті күш егер ә ә, басқа біреуге не қылатын болсақ шынайылық деп айтуға болады ма шынайылық шынайлық и иә конкуренция а шынайлық иә яғни шынайылы трушность м и маркетингте сондай айтады ғой жаңағ адамның мысалы шынымен аудиторияның сені жақсы көргенін қаласаң шынайы бол дейді да ең шынайы адамдар ең көп жаңағы и оқырмандары бар ең сені жақсы көретін шынайы сол блогерлардан да қарасаң көбінесе шынайылық қой негізі бүкіл сөзін ашып көрсеткен кезде жаңағы отбасында не неістеген шынайылық енді бәрін көрсетіп отырған отқан бірақ шынайылық үлкен рөл ойнайды да қатты рөл ойнайды иә yeah. сондықтан мен ә, бұл авариядан түсінген нәрсем шынымен де шынайы болу шынайы болу үшін жаңағы эгоны түсіру керек иә мен енді жаңағы өкінішке байланысты айтайын енді бұл жерде шынымен де енді, ашықтан ашық жасап өкінетін нәрселер бар мысалы адам өлтіру зорлау деген сияқты да де бір бір біренді тупизмдер бар бірақ мен өкінішім бүйтіп қарап отрсам мен ндесе өкінген екен несе өкінбеген екен діп қара мен өкінгендермнің категориясы қайта қайтам ашық күнә ашық заң бұзушылықтан бөлек жасаған нәрселеріме қарағанда жасамаған нәрселеріме көп өкінген екенмін демейші м андай айтқанға қарағанда әрине бұқтасаң жаман бірақ айтылмаған сөздер үшін көп өкінеді екенсің да айтылмаған сөз айтылмаған бір әрекет жасалмаған әрекеттер ді кейде болып ә, бір рахмет деп айтсаң бір өзіңді бір әлсіз сезініп қалады деп қорқып қаласың айтпай қаласың негізіі бірақ сондықтан да мен ойлаймын бұл жерде бұл да үлкен нәрсе ә, сен егер заңға ә, қайшы болмайтын болса сенің енді ішкі құндылықтарыңа қайшы болмайтын болса одан да ол әрекетті жасап болмаса енді ол жарайды ә, тағдырға құдайдың бір не қасын неқыасы жаса өкінбейсің да мен жасадым ғой дейсің да жерде бар ғой мен еще қарағаным сен нәтиже ешкім мен білмеймін ана жақта ұшып бара кезде мен ешқандай нәтижем үшін бар ғой мен не қылған жоқпын ма? мақтанған жоқпын ойлаған жоқпын айттым ғой бағана и менің нем мынандай екен аш мысалы үшін мен қазір құлан деп мақтасам как будто ұтып тұрған өзің сияқты боласың ғой сіз сияқты Хакбума... yeah, са... сіз болсыз ең ұтып тұрған как ана мақтасам как будто сіздің эгоңыз сенін сияқты тұр да ұтып тұрғансыз <түрі> бірақ жеме жең келген кезде құлан мен сенді жақсы көремін деп айтқан мен жақсы көрем сен депм құла мен сені жақсы көремін деп айтқан кезде ұтатын негізі сен болып көрінгенмен мен екен ғой негізі өзім үшін айтқан болсондашы ана айтады да, ғой садақаны берген кезде садақаны алып тұрған адам ұтып тұған сияқты болып көрінгенімен берген адам көп ұтады деген сияқты шы сондай екен сондықтан да бұл жерде нәтиже ол бөлек әңгіме нәтижеме қарамайды деген нәрсе екен ғой нәтиже деген бөлек әңгіме ниет амалдың басы деген шынымен маңызды нәрсе ниетің егер анау адамды ыыы ә, жаңағыдай болады ғой бұзып бір нәрсе алу үшін емес шынымен просто ішіндегі сезіммен бөлісу болатын болса енді бұл бұдан артық ана өмір сүрудің мақсаты солшар деп қоямын да құл болуна бөлек анадан енді кейінгі бытовой не салыстыр қарағандашы шынымен де сондықтан да мен енді жігіттер енді білмеймін отырса айта беремін бірақ енді мен пока қысқаша түсінген нәрсем сондай енді қуаныш мырза өте мощный енді бұндай әңгіме қатты адамның инсайттары ғой өте терең нәрселер ғой содан кейін бір қалжыңдайын десең де қалжыңдай алмай десің қалжыңай береді қоршы мен аз жоқ ана уже қалжыңдайын десең де де алмайды өйткені ол анау терең нәрсе сезін өйткені сезіліп жатыр да қшы мырза шынайы жүректің айтылғаны деген сияқты ескендар мырза бүгін 30... сіз а... көп тыңдап отырсыз бірдеңе дейсіз ба тыңдағым келіп тұр десеңізші енді мынандай дүние айтуға болатын сияқты Бізді дәне, сапасы, біздің өмірімізде шешім қабылдауда немесе біздің өміріміздің сапасы ол біздің құндылықтарымызға байланысты дейді ғой сол енді әркімде әртүрлі құндылықтар жүйесі болады әркімде әртүрлі сол құндылықтардың иерархиясы болады бірақ мынандай бір зерттеулер бар да сол құндылықтарды сайып келген кезде төрт ақ түрі болады біріншісі ақша оның ішіне жаңағы билік кіреді танымалдылық кіреді мойындату кіреді бәрі кіріп кетеді капитал тұрғысынан екіншісі сол мақсат жаңағыдай бір мақсаттар қою алдыңа ол екі мақсат бол, болуы иә иә елдің қамы үшін мақсат болуы мүмкін әйтеуір бір мысалы мешіт ашу мектеп ашу деген сияқты түрлі мақсаттар мысалы мысаы алашордалықтардың мақсаты сияқты одан кейін жаңағы қуаныш көңіл көтеру өз өміріңде жаңағыдай сондай бір көңілді сәттердің санын көбейту <ган> және төртіншісі ол адам адамның ішіне ол ыыы ата анасы жақындары ыыы отбасы <ган> кете береді солай жалғасып осы төрт құндылықтың жаңағы иерархиясы әркім төртеуміз отырсақ әрқайсымыз әртүрлі ретпен орналасқан соған қарай біз шешім қабылдаймыз соған қарай өмір сүреміз бірақ мынандай бір қызық құбылыс барда ыыы сын сәттерде осы құндылықтардың иерархиясы қатты піседі біз сынақтан әсіресе сүрінген кезде бұлар өзгеріске ұшырайды мі uh -huh. ә, және адам өмірінің соңына жақындаған сайын ба мүмкін есейген сайын ба ыыы ә, бірінші орынға құндылық ретінде адам шығады дейді да бұрын мысалы ақша болған болуы мүмкін мақсат болған болғанолуы мүмкін мүмкін кішкентай кезде немесе тіпті есейген кезде көңіл көтеру болуы мүмкін жаңағы қуаныш ретінде бірақ енді есі дұрыс адам түбінде сол адам деген құндылық бірінші орынға көтеріледі екен да көп жағдайда статистикалық тұрғен қараңыз оған мысал ретінде мысалы көптеген кәсіпкерлерді алуға болады мысалы өздеріңіз тыңдайтын алик тинкоfты алсам мысалы соңғы ютубта шыққан бейнелерін тыңдаса бәрінің айтатын әңгімесі сол да мен миллиардтар таптым басқан таптым бірақ бала шағамның қалай өскенін көрген жоқпын ең болмаса қазір немерелерімнің сол сәтін жіберіп алмайшы яғни ана ақша деген құндылық та адамға ауысып кетті да ыіі hmm. ә, немесе жакишовті тасаңыздар ол кісі айтады мен елге қызмет етіп жатырмын деп ойладым дейді қызмет етіп жатырмын з еті нешетүрлі үлкентрансұлттық корпорациялардың президенттерімен елдің президенттерімен кездесеім яғни мақсат деген құндылықпен жүр да елге қызмет етіп жатырмын деп ойладым мені қамап тастады еліме ол қызмет ешқандай керек емес екен дейді мен қазір сол бір кезеңнен есім алатын бірақ бір ақ кездесу бар ұлыммен балыққа барғаны дейді да сол кездесулер маңызды екен ғой әлдеқайда деп түсініп отырмын енді бағана қуаныш мырза айтқандай мүмкін осы құндылықтардың маңыздылығын сынақсыз түсінсек жақсы болатын ба бірақ қайтадан статистикаға сенсек екі ақ пайыз адам сөйте алады екен қалған 98 сегіз пайыз адам осындай бір түрлі сынақтардан о саақ алудан ғарға? барып қана реттеледі тинькофф ликемиядан рак болып аман қалды жакишев 14 төрт жыл сотталды н бір жыл ма он төрт жыл ма сотталды он төртқ мен авариядан қалдым айтамын да енді міндетті түрде адамның адам адамды бір бірінші очередьқа қою үшін енді міндетті түрде енді құрсын тағы неге деген құрсын енді солай болу керек болып тұр ғой мен бір мынандай ой д да менікіне қатысты біз кейде сол құндылықтардың дұрыс еместігінен деп айтқым келмейді бірақ сол құндылықтардың әртүрлілігінен мына өмірді қабылдауымыз дұрыс емес болып кететін сияқты да бұл өмір жаңағындай бір біреуді мойындататын алаң сияқты ма бұл өмір бір жарыс алаңы сияқты иә бұл өмір бір мақсаттардың бір сондай жарыс жетістік алаңы сияқты болып кететін сияқты немесе көңіл көтеру алаңы бірақ қалай болғанда да бұл өмір сынақ қой не істесек те мысалы біздің мына отырғанымыздың өзі бұл жерде халықтың бізді тыңдайтындығы ыы ә, бұл танымалдылықтан гөрін жеке өзім сынақ ретінде қабылдауға тырысамын да жалпы бұл өмір тек сынақтан тұрады да бүкіл зат біз ойлағандай көңіл көтеру ақша табу ғана емес сол сынақтан сабақ алсақ мүмкін жаңағы сіз айтқандай басқа деңгейге көтерілеміз сынақ сабақ алмасақ сосын қайтып келе береді бұл өмір сынақ деген бір андай не сияқты да түйін мен жеке менің өзім ойымда ә керемет айттыңыз иә жоенді құранда да айтады ғой сендер алдыңғылар сияқты сыналмай жәннатқа кіремін деп ойладыңдар ма деген сияқты ғой бұл енді сынақ деген нәрсе тек қана бір негатив нәрсе емес қой сынаққа дайын болсаң егер шынд алған болсаң өмір жаңағыдай сынақтан сүрінбей өтуге мүмкіндік береді сондықтан мен ойлаймын шынымен де бұл жерде жаңағыдай сынақ біз енді сынақдеген нәрсе бір тек қана негатив болған ғой дайындалмасын негатив конечно қорқасың бірақ енді шынымен негізгі базалық құндылықтарың болатын болса қандай да бір сынық адам бар ғой мен бір сынақта бар ғой адам өзі өтеді дегенге қазір менде күмән көп бірақ бұл жерде құдайдың енді бір несі керек та мейірімі құдайдың бір иә yeah, құдайдың бір жәрдемі керек сондықтан да бар ғой бұл жерде тұрып жаңағыдай құдай маған ана ибраһим пайғамбарымздың несі бар ғой ибраһим барың несін бітірейік е ақырғы уақыт келіп қалыпты ибраһим пайғамбарымыз отқа лақтырылған кезде жібірейіл періште қасына келеді ғой жәбірйіл періште де... кеп ө, айтады уа ибраһим саған не көмек сұра көмек көмік берейін дейді сонда ибраһим пайғамбар келіп жіберперіте сұрайды ғой алла тағала біледі ма мен ұшып келе жатқаным дейді ғой ана жерде әрине біледі дейді сол кезде ана дұғаны ұмыалын қандай ді дұғасозда кім ибраһим пайғамбар айтады ғой дейді алла тағала маған уәкіл ретінде жетеді дейді да ары қарай уже жаңағы күлкі түсті басқа басқа да әңгіме кете береді шынымен де бұл дұғада мәселе қандай бізге кез келген бір жағдай сынақ болады кез келген болады ол маған мысаы авария болды біреуге бір науқас болдым біреуге басқа бл біреуге бір банкротқа түсініп аы біреуге қиналып атып қарызда жүрді ше ені сынақтың түртіруі керек қой бірақ сол неде шыныменде егер бұлерде құдай деген нәрсе не ол құдай деген ол біз құдай деп айтқанымызоң оның артында тұрған үлкен бір құндлық қой н бір философия ғой көзқарас адамды алдама жеме деген әңгіме ішпе өлтірме деген әңгіме оққ басқа құдай саған не айтты сені деп ештеңе сұраған жоқ қой бұл бұледеген нәрсе шыныменде сенің бір құдайға құдай білсе жеткілікті деген жаңағы анау жақсылық жасайсың кейде кейде түсінбей қалады бірақ бір құдай білсе жетілікті деген сияқты ше сондықтан да менің нем ыыы өзімнің қазір көзқарасым сондай болып кет адамды жақсы көрейік иә түсінеді иә түсінбейді ол бөлек әңгіме бірақ жаңа айтқандай а ә, рахмет айтқан кезде ұтылшы ана жақ болғанымен бірақ ертең сен екенсің ұтып тұрған нәрсе бір зат қосыпсам болады ма әрине бізде анау енді дүниелік призмамен қарағанда сынақ жаңағыдай негативтар сияқты да иә отқа ұшу бірдеңке болу зардапқа ұшырау былай қараған ә. кезде негізі сынақтың шекарасы әлдеқайда кең сияқтыбайлы ә. иә танымал болу ол да сынақ қаражатың көп болу ол да сынақ аман есен білмеймін осы жерде сөйлеп отыра алу ыыы ә, аман есен осыны көре алу бұл да бір сынақ сияқты бірақ ұны сынақ сынақ, сынақ, -сынақ емес екенін кейін білуіміз мүмкін да кедейлік сынақ иә сынақтардан соң сүріну де андай сияқты да бір сабақ алу үшін керек шығар бірақ енді басты сынақтардан сүрінбесек болды ғой деп ойлаймын да иә yeah, сондықтан so құдай ыыы ә, сүрінбей сынақтардан сүрінбей өтуді нәсіп етсін бізге аумин ііі құдай айтуыр жаңағы құдай бізге үлкен шынымен де бір қорғаныс үлкен бір не бірақ енді құдай ә, құдай бәрін алып шығады деген әңгіме құдайдың күші бар бірақ құдайдың тоқсан тоғыз атының бірі әділ деген аты егер мен жаңа ойлаймын ғой мысалы үшін мен қазір құдаймен аман алып қалдым бірақ білмеймін құдай не үшін аман алып қлы құдай ені ол мен менің миым жетпейді оған иә бірақ мен егер егерде каскамды кимесем өзімнің экипиркамды кимесем үш жүзбен келе жатсам тірі қалатын ба едім білмеймін бәлкі қалатын едім құдай, құдай біледі ғой бірақ сонда да сондықтан да құдай тағала біз бізді ііі ә кейде бір өзі құдай тағала бар көмектеседі ол сөзсіз бірақ бізде қолымыздан келген нәрселерді жасау керек деп ойлаймын бұл анау құлдың несі ғой бір құ. құдай құл болғанмыз құдайдың айтқан әмірін орындау мен ойлаймын сондқтан да құдайға әйтеуір құдай бізге сынн сынақтан сүрінбетуге нәсіп етсін енді біліп отырмын ескемыза жаңағы тіліңіз қышып мейрбек мырзада жаңағыдай бір біз қазір партя ауруытуралы әңгім болып отыр енді бұл қазір еуі сәйес келмей қолғаннан кейінкішіен айтып жатқан жоқпыз ол туралы енді сөйлесіп үлгеретін шығармыз онымен енді е айтып жатырмын ғой жаңағы сіз мотоциклден партияға секірдіңіз ғой деп сразу на ходуде енді анау ол жайлы да сөйлескіміз келеді бірақ бүгінгі мына әдемі тема осымен не істеу керек деп ойлаймын ол әлі та табылады ол тақырып қозғағанға халықта та біраз адам білгісі де келіп отырқан шығар қуаныш омбайдың неге қазір саясатқа қарай бара жатқанын өйткені кеше комментарийден да қарап қалдым жаңағы келесіне Бармайым, жарнама жарды, ған? Ған, бар жрнма жіберді иә бармаймын деп едің ғой деген сияқты жаңағы не болды не көрінді деген сияқты сондықтан оның не көрінген не көрнмегенін алдағы эфирлерде алла қаласа өзі ашып бере жатар мен ойлайтынмын ше қырық тоғызыншы эпизодпен ттб бітті деп ә, сонымен ойлаймын ені жалғасуы мүмкін бірақ ол жалғасу үшін не болу керек деп ойлайтынмын ше иә <laughs> сондықтан құрметті ә, достар құрметті бүгінгі ә, ттв ның нелері қатысушылары барлықтарыңызға рахмет керемет не болды шығарыл, шығарылым болды елуінші шығарылым иә иә елуінші шығарылымға қа? машина қа? әйтеуір аман қа? есен жетуіміздіңөзі былай айтқан кезде өзіңіз айтпақшы бір ғанибет болып тұр ғой мысалышы қанша уақыт иә неше жыл болды уже екінші жыл жылға баржатырыз екінші жыл болды жаңа жылға қарай алла қаласа осы екінші жылға уже тақаймыз сондықтан енді біз енді мүмкіндігінше қолдан келгенше әрі қарай да түсіре беруге тырысамыз енді бұндай себептермен болмаса да бірақ енді бір үнем бізге бір ойымызды кейде толығуымыз үшін уайы керек жоқ бәке бар бұл шы өте жақсы нәрсе біз анаы кейде ттв ныңн андай сағынып қалғасыздар ғой деймін иә таусыла алмай жатсыздар ғой ой енді ол не ғой енді біз өзіміз өмірде емес ғой ттв ны андай постоянно шы, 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 шығарып кейде біз каникул алып болмаса кейде бір арасы үзіліп кететінін өзіміз байқап отырмыз бірақ мен мәкеңе айттым әке деймін да ттв ны просто сөйлеу үшін сөйлемекші деймін да yeah. кейде болады ішіне бір бөліскім келеді өзіңді сыймай бара жатқан кезде шығайық айтпаса бір ойбай ттб екен сөйлеу керек екен депшығу керек екен деп шыға бермейік yeah, деп ше иә yeah, оның несін дәмін кетіргеннен гөрі кейде осылай осылай ас асықпастан арасында өз, алла нәсіп еткен кезде шыққанда дұрыс шығар деп да ойлаймын барлықтарыңызға рахмет ттвның келесі эфирлерінде жүздескенше сау болыңыздар